Грекия тағы 20 мың мигрантты қабылдауға қауқарлы. Турриальба жанартауы Коста-Рика тұрғындарын үрейлендіруде. Евроодақ роминг төлемін алып тастамақ. Грекия елі уақытша лагерлерінде тағы 20 мың қашқынды орналастыруға қауқарлы. Бұл туралы Грекияның көші-қон саясатының министрі хабарлап отыр. Оның айтуы бойынша, бұндай мүмкіндікке жетуге Еуроодақ елдер қол ұшын беріпті. Енді бұл елде мигранттарға арнап тағы уақытша 2 орынды салынбақшы. Бұл іске Біріккен ұлттар ұйымы да атсалысатын көрінеді. Біз Біріккен ұлттар ұйымымен бірге отырып, қашқындарға арнап уақытша орналастыруға 2 орын жай саламыз. Оның әрқайсының сыйымдылығы 10 мың адамға жабдықталады. Бір лагер Грекияның оңтүстік жағасында Аттикада орналасса, екінші лагер елдің шығысында орналасады. Еуроодақ көшбасшылары Брюссельде өткен шығыс саммитте тағы да 100 мың мигрантқа арнап лагерлер тұрғызамыз деп бір ауыздан келісті. Олардың жартысын Грекияға орналастырса, қалған екінші бөлігін Балқан елдерінде орналастыру көзделіп отыр. Алайда бұл қолға алынған шаралар жеткіліксіз болуы ықтимал. Тек Грекияның өзіне жылына 10 мың мигрант келетін көрінеді. Жыл басталғалы оның шекарасын 500 000-нан астам қашқын кескен. Грекияға оларды тіркеп саусақтарын таңбалау алу міндеті жүктелді. Содан кейін қашқындарды аралдан материкке аттандырып, одан ары қарай олар Еуроодақ елдеріне өздерінің сапарларын жалғастыруға мүмкіндік алады. Грекияда қашқындарды тіркеуге Frontex компаниясы жәрдемдесті. Осы жылы Еуроодақ елдері бұрын-соңды болмаған мигранттар ағынына тап болып отыр. Олар таяу шығыс пен Африка елдерінде орын алып отырған әскери шиеленіс пен экономикалық дағдарыстан қашып келуде. Қашқындар Италияға немесе Грекияға жеткеннен кейін ары қарай Еуропаның батыс және шығыс аймақтарына аттануда. Осыдан бір апта бұрын көптеген мигранттар ағынын қабылдаған Венгрия елі енді Хорватия мен Сербия арасындағы шекараны жауып тастады. Ендігі кезекте мигранттар Словенияға жол тартуда, себебі сол арқылы олар Еуроодақ елдерінде әлде қайда дамыған мемлекеттеріне жетулеріне мүмкіндігі бар. Коста-Рикада Турриальба жанартауы жанданды. Мінеке бірнеше күннен бері ауаға газ бен күл таралуда. Бірақ осы сейсенбі күні орын алған атқылау өте қатты болған көрінеді. Бұл нағыз қатты атқылау емес. Орталық жазықтықта жеткен жоқ шашқан күлдері. Дегенмен де алдыңғыларына қарағанда әлде қайда күшті. Біз бір күнде 30-ға тарта кішкене атқылауларды байқадық. Естеріңізге саламыз, өткен көктем мезгілінде таудан 50 шақырым қашықтықта орналасқан Коста-Рика астанасы осы Турриальба жанартауының күлі басып қалған болатын. Жанартау негізі былтырғы күзде, яғни бір жыл бұрын оянған еді. Орын алған келеңсіз жағдайға байланысты жергілікті билік адамдарды эвакуациялап, әуежайларды жабуға мәжбүр болды. Өткенге зер салсақ, ең қатты атқылау сонау 1856 жылы тіркелген болатын. Биіктігі 3340 метрді құрайтын Турриальба туристердің көрікті жерлерінің бірі болса керек. Оның 3 кратерлері бірне түсіп, жанартау белсенділігін бақылауға болатын. Алайда жанартау белсенділігі шектен тыс артқаннан кейін ұлттық саябақ бірнеше жылдан бері жабықтыр. Еуроодақ елдерінде роуминг ақысын алынып тасталмақ. Еуропарламент осы сейсенбі күні соңғы әрі нақты шешімін қабылдады. Страсбургте өткен отырыста қабылданған бұл шешім 2017 жылдың маусым айында өз күшіне енбек. Испаниялық парламент мүшелері бұл заңды көптен күткендіктерін айтты. Бұл Еуропалық одақ шеңберінде адамдардың еркін қозғалысына қатысты салықты алып тастау түрі деп айтуға болады. Бұл дегеніңіз түрлі компанияларды құруда кездесетін кедергілерді жоюға, ортақ еуропалық нарыққа қол жеткізуге мүмкіндік ашпақ. Еурокомиссия роумингтің ақысын азайтуды сонау 2007 жылы бастаған еді. Келесі жылдың 30 ақпаннан бастап өтпелі кезең күтіліп отыр. Сол уақытта роумингке қосымша төлеп, желі ішінде сөйлеу құны 500 еуродан, СМС хабарлама 200 еуро, ал интернет мегабайты 500 еуродан аспауы керек. Кіріс қоңырауларына қатысты шектеулер келесі отырыста, яғни жыл соңында талқылану жоспарланған. Жаңа қоңыраулар пакетіне интернет операторларының жұмысын реттеп отыру тармағы да енгізіліпті. Сондықтан барлық трафик түрлерін жалпылама қарау керек.